50 жыл бұрын бұл шырақ бізге ғажайып күш сыйлады. Біздің үйімізге, касситамызға сиқырдың арқасында жан бітті. Ола, Кассита. Тастар! Тартпала! Кетті! Уақыты келгенде отбасымыздың әрбір мүшесіне Сесилия, бестәкел! Өзіне тән сиқырлы қабілет берілді. Аха, аха. Я сені түсініп тұрмын. Бәлкім, Луиза сияқты күшті емес шығармын. Есектер тағы шығып кетті. Немесе сәнденбесе де мінсіз болып жүретін Изабелла сияқты бола алмаспын. Бірақ мама, неге қабілет берілмеген жалғыз мен ғанамын? Отбасымыздың басқа мүшелері сияқты сен де өзгешесің. Бірақ сен сияқты тамақпен жараны емдей алмаймын. Моана. Кассита? Не болып жатыр? Аңдар шығар фильмін өндірушілерден. Сиқырға қауіп төніп тұр. Тезірек кетуіміз керек! Үйімізді қорғауымыз керек, отбасымызды қорғауымыз керек. Осы жылы Бұл маған берілген мүмкіндік. Сиқырды мен құтқарам. Тоқта. Сиқырды қалай құтқарам? Жұмбақты шеш. Күшімнен айырылдым. Өз ғажайыбыңды тап. Мирабель, отбасымызды тек сен ғана құтқара аласың. Қолымнан келмейді. Саған мен көмектесемін. Егеуқұйрықтар маған бәрін айтып берді. Тиме оларға. Тіпті ең қиын сәттің өзінде бәрін жеңіп, жол тауып шығуға болады. Энканто. Биігін ай. Бірақ бастысы қасымда досым бар. Жоқ, дос деген атаған екен. Жуырда кинотеатрларда.